Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін тренд түсейін деп жатырмыз балаларыммен: Алихан, Адиля, Кәусар. Осылардың іс әрекетін қазір немен эксперимент ретінде тексереміз. Давайте, бірінші сұрақ. Кім жылауық? Кім жылауық? Енді кім Кім көп кім тамақ жейді? қызғаншақ? Кім қызғаншақ? Кімнің кім далаға көп шығады? Ешқайсысы көп шықпайды. Мен көп Жарайды, шығады. жарайды, достарыммен көп шығады екенсің. Кім секцияға көп барады? Тоқта. Кімнің кім мамасын жақсы көрмейді? Мен жақсы көремін. Жақсы көрмейді. Кім сабақты жақсы оқиды? Ойбай. Тоқта, е. Кім ұйқыбас? Кім ұйқыбас? Ұйқы. Кім ақша көп табады? Кім төсегін жинамайды? Сен жинайсың, сен жинайсың, сен жинайсың. Е, Әлихан жинамайды. Болды, сен жинамайсың. Мен жинағанмын. Өткенде жинағанмын. Өткенде жинағанмын. Әкесі. А. Тоқта. Е, сүртпе. Көзім. Ойбай, еттерің аппақ. Кім қандай сұрақ? Телефон көп Кім көреді. телефон көп көреді? Сен де көп көресің. Әкесі. Әкесі. Нормально, нормально. Пап, сен Сен әдемісің. Осымен трендіміз аяқталды. Жоқ, жоқ. Беттен бет қалмады енді, кешіріңіз. Әкесі. Қайт, тағы да бір Е, болды, сен уже бет қолын жұмасаң Ай, бітті. жоқ. Айтсайшы тағы да. Ал бетімізді ұнға батырамыз, давайте. Ей. Кімді көбірек жақсы көресің? Кімді көп жақсы көреді? Да, бәрін жақсы көреді. Мә, мә. Е, басын тық. Болды. Немен жақсы көресің? Жақсы Все, тренд көресің. аяқталды. Лайк басайық, тіркелейік, достар. Достар, лайк басыңыз. Давай, давай. Достар, күшті болды трендіміз. Күшті болды. Жарайды, жақсы онда, достар.